Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Зига KZ. Және бүгін мен сіздерге жаңадан алған компьютеріме обзор түсіретін боламын. Шай құйып, шайғасып отырып алыңыздар. Ал мен бастаймын. Ал мынау менің осы уақытқа дейін жұмыс жасаған компьютерім. Монитор 60 Гц, мышка, клавиатура ең арзан компьютер клубтардағыдай, өздеріңіз көріп тұрғандай. Ал процессор менде i5 9-шы поколение тұғын. Ал видеокартамыз GeForce 1650S. Бұл компьютер 5 жылдан астам маған жұмыс жасады. Стримге жарамайды, ойындарда FPS аздауы. Жалпы айтқанда уақытында мен жаңадан сатып алған кезде жақсы компьютер еді, бірақ қазіргі 2025 жылға ойын және стрим көтеруге шамасы жетпейді. Менің мақсатым ойындарды көтеретін және монтаж бен стрим жасауға арналған компьютер алу. Ал көріңіздер және бағасын комментарияға беріңіздер. Мен дайын сборка алдым. Сіздер айтуларыңыз мүмкін, өзің құрастырмайсың ба немесе өзің басының жинамайсың ба деп. Алайда мен компьютердің ішкі құрылысын қатты түсіне бермеймін. Сондықтан өз мамандарына тапсырғанды жөн көрдім. Бірінші, бұл бізде монитор. Бұл монитор Samsung компаниясының мониторы болып табылады. Бұл жерде экран Full HD. Сіздер айтуларыңыз мүмкін, неге 2К монитор алмадыңыз десеңіздер, ол біріншіден бағасы қымбат, ал екіншіден көп киберспортсмендер Full HD мониторында ойнайды. Бұл монитордың герцовкасы 240 Гц және IPS матрица. Одан кейін мышка Logitech компаниясының G305 деген моделін алдым. Бағасы орташа, беспроводной, өзіме ұнады, бірақ кеңес бермеймін. Ол бағаға одан да жақсы мышка алуға болар еді. Ал келесі бізде клавиатура. Бұл клавиатура бір китайский компаниянікі, атын ұмытып қалдым. Тоқпенде, блютузбенде жұмыс жасайды. Бағасына тұрарлық, өзіме қатты ұнады. Қазір звугын сіздерге тыңдатамын. Және бізде ең тәттісі және қызығы бұл системный блок. Характеристикасы i5 14-ші поколение процессоры және видеокарта RTX 4060 Ti, 8 ГБ видео памяті бар. Озу бізде 16 ГБ-тан тұратын, жалпы алғанда 32 ГБ памяті бар озу. Қалған бөлшектері маңызды емес деп ойлаймын. Және бұлардан бөлек стол, микрофон, наушник алып қойғанмын. Наушник бізде HyperX компаниясының Cloud9 3-шісі. Микрофонды бұрын алғанмын, уже аты есімде жоқ. Ал енді осының барлығының қосындысын экраннан тамашалаңыздар. Ал енді бұлардың барлығының бағасын астына жазып кеттім. Сіздерге бұдан да мықты компьютер жинауларыңызға тілектеспін. Видео сіздерге ұнаса, бағасын беріп, лайк басып, комментарий жазып, қолдап кетіңіздер. Көп рахмет.